Астанада 75 түрлі гүл өседі. Оларды күтіп баптауда біздің үлесіміз зор. Менің атым Іңкәр Наурызбаева. Мен гүл өсірушімін. Біз гүлдердің бірнеше түрлерін отырғызамыз. Онда көп жылдық өсімдіктер және бір жылдық өсімдіктер болып бөлінеді. Біз көбінесе бір жылдық өсімдіктерді отырғызамыз. Олардың түрлерін айта кететін болсам, петуния, тагетис, партулак, тағы да алесиум, лабелия, бегония. Көп жылғы гүлдерді де отырғызамыз. Біздің қаланы қарасақ, елордамызда көптеген альпийский горкалар бар. Онда көп жылдық өсімдіктерден виола бар, гвоздика бар. Мен Ташенова көшесінде, парк скверлерде отырғызам. Жалпы айтқанда Алматы ауданында отырғызам. Ал енді жаңағы Астанада биыл бір жылдық өсімдіктің өзі 7 миллионға жуық гүл отырғыздық. А көп жылдықтар 71 мыңдай гүл отырғызылды. Біздер оларды қалаға мамыр айының 5-нен бастаймыз. 5-нен бастап отырғызамыз. Біз сәуірден бастап отырғызбайтын себебіміз ауа райының қолайсыздығына байланысты. Себебі сәуір айында күн суық болады. Содан кейін мамыр айында күн жылынады, сол кезде біз бастап отырғызамыз. Отырғызған кезде енді 20 градустан төмен болмау керек. Әйтпесе үсіп кетуі мүмкін. Күннің суықтығын көтере алмайды. Отырғызып бастағанда бізге дайын гүлдерді әкеледі. Кассетада дайын отырғызылған. Ол біздің жылы жайда өсіріліп бапталады. Қалай болса солай отырғызбаймыз. Оның өзінің технологиясы бар. 10-15 сантиметр ара қашықтықта жаңағы шахматты түрде отырғызамыз. Аралары егер жақын болса, 5 сантиметр болса, гүлдердің демалуына қиындық соғады. Сол үшін технология бойынша 10-15 сантиметр ара қашықтықта болу керек. Өйткені гүлдер болашақта өседі, содан кейін тыныс алу несін жоғалтпау үшін. Тығыз болған сайын тыныс алулары төмендейді. Бізде енді Астанада ауа райы тұрақты емес қой. Мысалы, біз жаңағы айттым ғой бастапқы кезде, мамыр айының 5-інде бастаймыз деп. А кейбір жағдайларда 20-сында қар жауып ататын кездер болады. Ондай кездерде үсіп кететін кездері болды. Ондай жағдайда уже үсіп кеткен гүл жарамсыз болады, температура төмендеп кеткенде. Ондайда енді жаңағы қорғап алып қалатындарын алып қаламыз, үлгергенімізді жаңағы мен жауып, салафандармен. А енді көп жағдайда гүлді көбірек отырғызатын болсақ, үлгермей қалған жағдайда оларды енді алып тастауға тура келеді. Онда оның орнына басқа гүл отырғызамыз. Жаңағы жаңбырлы, уже күзде басталады, жаңбырлы жағдай, уже күзде күн суыта бастайды. Сол кезде гүлдердің алды уже үсікке шалынады, или жаңбырдан шіріге бастайды. Ондай кезде уже гүлдерді жинауға тура келеді. А енді көп жылдық өсімдіктерді, олардың жапырақтарын қиямыз, жаңағы тамырлары жердің астында қалады, оларды жаңағы топырақтармен жабуға тура келеді. Қыста үсіп кетпеу үшін олар көктемде өзі қайтадан шыға береді. А енді бір жылдық өсімдіктерді бүкілін жинап аламыз. 2-3 жылда бір жаңартып отырады негізінде жерді. Себебі гүл енді отырғызған сайын жердің сапасы төмендей береді ғой. Сол үшін оның құнары жойылған сәтте ауыстырамыз. Содан кейін жаңа жерді күздің күні гүлдерді жинап аламыз ғой, жаңағы шіріп кеткеннен кейін жерін күзде бір аударып қоямыз, өйткені қар жауғанда соның жаңағы несі кіру үшін, ылғалды болу үшін көктемге. Содан кейін көктемде қайтадан тағы да бір рет аударып жерді дайындайды уже гүл отырғызуға. Астана гүлдердің мекені. Елордамыз болашақта айрықша гүлдерімен әлемге танылу үшін біз тынымсыз еңбек етіп жатырмыз.